Selam dostlar, sizlerмен Tanışолпан. Bugün осындай mini pizza dayındaydım bolamыз. Videonu sonuna дейін қарап, kanalға тіркелуді ұмытпаңыздар. Pizzanın қамырын дайындау үшін ең алдымен електен өткізілген ұнымызға тұзымызды, құм шекерімізді, аштығымызды, яғни дрожжімізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін жылы суымызды құямыз. Су міндетті түрде жылу болу керек. Одан кейін сұйық майымызды құйып, жақсылап жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымызды илеп болғаннан кейін бетін жауып 1 сағатқа қойып қоямыз. Жылы жерге қамырымыз көтерілу керек. Мен 20 минуттан кейін қамырымды қайтадан иледім, қайтарып иледім. Сол кезде қамырымыз жақсы көтерілетін болады. Сіздерге де қайтарып илеуге кеңес беремін. Көтерілген қамырымызды нан жаятын жерге қойып, жақсылап домалақтап, оқтаумен жайып аламыз. Сіздер өз қалауларыңызша өздеріңіздің формада жасасаңыздар болады. Мен осылай домалақтап жайып алдында кесенің көмегімен домалақ форма шығарып алдым. Сіздер төртбұрышты болмаса басқа да формада жасасаңыздар болады. Дайын болған домалақ формаларымызды табаға орналастырып, шамалы уақытқа қойып қоямыз көтерілу үшін. Одан кейін мен бетіне кетчуп пен майонезді араластырып, бетіне жағып шықтым.
Pizzaның салмасына өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қандай зат салғыларыңыз келсе, соны салуға болады. Мен вареный колбаса мен копченый колбаса екеуін араластырып, кубиктап турап орналастырдым. Шамалы тағы да көтерілгенше ұстай тұрдым. Енді қызып тұрған пешке 180 градуста 20 минутта пісті. Мен 10 минуттан кейін алып, қайтадан бетіне сыр салдым. Мен сырдан моцарелла сырын пайдаландым. Сіздер өздеріңізде бар сырды қолдансаңыздар болады. Мини пиццаларымыз дайын болды. Барлықтарыңызға ас болсын. Сіздермен болған Таңшолпан.